Иә, қадірлі көрермен, жаңадан ашылған жанұя орталығының қызметі туралы дәл қазір толығырақ біле аламыз. Орталық жұмысына қатысты студиямызға арнайы мейман келіп отыр. Студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, 75-72-22 нөміріне хабарласып, өз сауалыңызды жолдауға болады. Мархабат. Біздің студиямызда Айгерім Тәңірбергенова, Нұр Сұлтан қаласы жанұя отбасы институтын қолдау орталығының үйлестірушісі. Айгерім ханым, қош келдіңіз. Біз енді жаңа бейне үзікте де айтып жатырмыз, өзіңіз толықтырып өтсеңіз. Нұр Сұлтан қаласы бойынша енді барлық осындай әлеуметтік, психологиялық, жаңағы заңдық тұрғыдағы көмекті қажет ететін қыз-келіншектер, отбасы бұл орталыққа бара алады. Ешқандай шектеу, талап жоқ қой. Дұрыс айтасыз. Біздің жанұя отбасының институтын қолдау орталығының ең басты мақсаты кешенді, заңдық, әлеуметтік және психологиялық көмекті көрсету болып табылады. Барлық азаматтарға көрсетеміз. Яғни бұл жерде кешенді деп отырғанымыз отбасы мүшелері, әкесіне жұмыс керек болса, анасына жәрдемақы керек болса, ата-аналарына зейнетақы тағайындау сұрақтары бойынша және де мүгедектік қалай алуға болады, балаларды мектепке қалай орналастыруға болады, денсаулық, медицина саласында қандай қызметтерді алуға болады, тегін қызметтерді қалай алуға болады, және де тұрғын үймен қамтамасыз ету сұрақтар бойынша бір терезеде, бір орталықта қызмет көрсетеміз. Тамаша, жеке менің субъективті пікірім, енді біз бұл орталыққа мұқтаж едік деп ойлаймын. Себебі жаңа өзіңіз айтып өткенде, аналар бала туылғаннан кейін оның жәрдемақысын қалай, жаңағы қайда бару керек, қандай құжат керек, бір-бірінен сұрап жүреді құрбылар, чаттарда, білесіз ғой, енді жасырын емес. Одан балаға қатысты, мүгедектікке қатысты көптеген әлеуметтік осындай сауалдарды енді орталыққа келіп бір терезе арқылы уақытыңызды кетірмей барлық көмекті керекті ақпаратты алуға болады. Қай жерде орналасқан, сайт жұмыс істей ма? Қазір біздің үйде отырып та ақпарат көргісі келеді ғой кейбір жандар. Дұрыс айтасыз, бұл орталық Нұр Сұлтан қаласында Бейбітшілік көшесі 14-ші үй, Марден іскерлік орталығында 1-ші қабатында орналасқан. Және де ақпараттық ресурстар Нұр Сұлтан қаласының әкімдігі және де Нұр Сұлтан қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының ақпараттық жаңағы ресурстары жұмыс істейді. Және барлық ақпараттарды сол жерден алуға болады. Және кез келген жаңа шығып жатқан ақпараттар, түрлі өзгерістер дәл осы сайтта жүктеледі. Сондықтан оны да бақылап жүру керек деп ойлаймын. Енді қала әкімі Алтай Көлгенов мырза тамаша айтып өтті ғой ашылуда. Бұл орталық негізі халықтың сұранысы бойынша, халықтың қалауымен ашылды деп. Расымен де осындай бір орталық бізге керек еді. Енді алдағы уақытта да халыққа насихат жүргізу, кеңінен таныстыру жоспарда бар шығар. Себебі бізде қалай? Біреу білсе, біреу білмей қалып жатады. Психологиялық кеңеске кейбір аналарымыз, жаңағы құрбыларымыз, замандастарымыз бармайды да ғой мысалы. Психологқа бар десең, оның жаңағы ақша төлеу керек, қаражатымыз жоқ дейді. Ал мына жерде бәрі тегін. Дұрыс айтасыз. Бұл орталықтың жұмысы туралы ақпаратты біз барлық аудандық әкімдіктерде орналастырамыз, яғни халық көп келетін. Сондай-ақ барлық орталықтарда, сауда орталықтарында және де басқа да медициналық, әлеуметтік, білім ошақтарының барлығында ақпаратты орналастыратын боламыз. Және де осы Нұр Сұлтан қаласының бірыңғай ай көмек 109 орталығы бар, яғни сол орталық арқылы да барлық мәліметті алуға болады. Одан кейін ең үлкен күш 4-ші билік өкілі, біздер бұқаралық ақпарат құралдарынан да жиі насихаттап отырсақ, менің ойымша барынша халық хабардар болады. Енді тағы бір айта кетерлігі, бұл орталықта қымбатты көрермен қауым тек қана жаңағы отбасы мәселелеріне қатысты, құжатқа қатысты ғана емес, сондай-ақ жас ана жобасы, кәсіпкер ана. Кәсіпкер ана жобасы маған қатты ұнап отыр. Мысалы, көптеген қыз-келіншектер, замандастарым менің осы декреттік демалысқа, бала күтіміне байланысты демалысқа шығады да, одан кейін жаңағы тәттісін пісіреді, тігінін тігеді. Сондай бір қалай айтсам екен, екінші демі ашылып, мамандығын өзгертіп жатады. Сондай кезде де көмектесетін жоба жұмыс істейді екен, біздің орталықта кәсіпкер ана жобасы бойынша жұмыс істейміз, яғни барлық әйелдерге консультативтік көмектерді және де қалай бизнес ашуға болады, бизнес проекттерді қалай жасауға болады, соның барлығын түсіндіреміз. Сондай-ақ бізде осы әйелдерге, жалпы азаматтарға арналған мастер-класстар, бизнес-тренингтер, семинарлар
өте көп. Тегін бәрі. Бәрлігі тегін болып табылады. Сондай ақ атап өтетін бір мәселе қазір жаңағы алиментке байланысты даулар. Өте өзекті, иә. Жаңағы отбасын бұзуға байланысты өте үлкен көп мәселелер болып жатыр. Біздің орталығымызда медиатор, заңгер және жеке сот орындаушысы да орналасқан. Яғни сол жерге барып өз кеңесін алуға болады. Сондай ақ қала әкімі Алтай Сейдірұлының айтқанындай, біздің орталық Нұрсұлтан қаласы бойынша азаматтарды қабылдаудың бір өзекті орталығы болып табылады. Яғни барлық қаланың басшылары, әкімнің орынбасарлары, аудан әкімдері, басқарма басшыларының барлығы осы біздің орталықта азаматтарды қабылдау жүргізеді жеке мәселелер бойынша. Яғни арнайы бекітілген кесте бойынша біз қабылдау жүргізетін боламыз. Және де азаматтарға барлық мәселелерді түсіндіріп, олардың жаңағы мәселелерін шешуге ықпал жасаймыз. Расымен де халыққа бір табан жақындау, барлық жұмысты оңайластыру бір терезе қағидасы. Біздің елімізде 100%-ға жұмыс істей бастаған сияқты, оны мойындау керек расымен де. Сондай ақ мен кеше ақпараттарды қарап отырып, тағы да 16 мың теңге көлемінде ма жаңағы сыйақы төленеді деген ақпаратты да естідім. Ол қандай жағдайларға байланысты? Бұл бізде еңбек бағдарламасының аясында қысқа мерзімді курстар болып табылады. Яғни өзіне мамандық алғысы келген азаматтар біздің орталыққа келіп, қысқа мерзімді курстарға, мысалы, шаштараз болсын, бет әрлеуші, аспаз болсын, сондай қысқа мерзімді бір айдан үш айға дейін созылатын курстарға жазылып, курсты оқу кезінде шәкіртақы ретінде 16 мың теңгеден алып, сол курсты бітіріп сертификат алады. Ал егер де ары қарай өзінің бизнес идеясы болса, яғни бір салон ашу, дүкен ашу секілді бизнес идеясы болса, ары қарай біз мемлекеттік грант береміз. Тамаша, оны ары қарай жеткізуге болады. Осыдан бірнеше күн бұрын жұмыспен қамту орталығының өкілі келген бізге. Ол жерде де дәл осындай жаңаға мүмкіндік бар екен. Сізді тегін оқытады, қымбатты көрермен қауым. Оқытып қана қоймай, одан кейін сіздің сол саламен кәсіп ашуыңызға да мүмкіндік жасайды. Иә, жанұя орталығында да дәл сондай мүмкіндік бар екен. Сондықтан тек қана ерінбей, соны бір құнттап, барып, қадағалап оқуға кеңес береміз. Одан кейін біздің аналарымыз көбінде баланы балабақшаға орналастыратын кезде қиындықтарға тап болады. Біреулер шырылдап жүреді жаңаға. Сіз кезегіміз туылған кезде қойдық, балам үшке келді, әлі жетпейді, бізді түсіріп тастады дейді, біреу көтерді дейді, неше түрлі даулы мәселелер болады. Орталық қандай көмек көрсете алады бұл жағдайда? Бізде орталықта Нұрсұлтан қаласының білім басқармасының қызметкерлері орналасқан, яғни солар қалай кезек бойынша алуға болады, қандай жеңілдіктер бар, қандай мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп жатыр, қандай жеке меншік балабақшалар бар, сол туралы толық ақпаратты береді және баланы балабақшаға орналастыруға көмектеседі. Қай ауданда қандай балабақша бар, барлығына мониторинг жасалған, баға саясатында барлығын түсіндіріп айтады, кезекке де тұруды көрсетеді. Сондықтан әсіресе жас аналар білмей жатады ғой кейде. Сондықтан еш ұялмай, қысылмай осы орталыққа келіп, барлық өзіңізді мазалаған сауалдың жауабын табуға болады. Көп-көп рахмет сізге. Енді қазіргі уақытта біздің жас аналарымыз декреттік демалыста отырып, өзінің жаңағы кәсібін, бизнесін ашқысы келеді. Енді көбіне қай бағыттарға қолдау көбірек болады деп ойлайсыз? Көбінесе тігін және бет әрлеуші, яғни макияж жасауға сұраныс өте көп. Себебі бір жағынан қыздардың өзінің қызығушылығы болуы мүмкін, екінші жағынан қазір сұраныс өте көп нарықта, сондықтан осы бағыттарға өте көп көңіл бөлініп жатыр. Және де қыз-келіншектер, әйелдер бізге көп деген жаңағы курстарға жазылып, өз бизнестерін бастаған, кәсіптерін бастаған әйелдер де өте көп бізде. Мен енді күні кеше тұсауы кесілген жанұя орталығына тек қана табыс тілеймін. Бақытты жанұялардың, табысқа жеткен адамдардың бір орталығына айналсын деймін. Сондай жандардың басын топтастырыңыздар. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Алдағы уақытта да жұмыстарыңызды насихаттауға дайынбыз. Енді біреулер жаңағы бет әрлеуші болып жатса, аспаздық өнерді дамытып жатса, біздің келесі көрсетер кейіпкеріміз 57 жастағы елордалық Гүлнар Құрманова есімді азаматша. Ол да өзінің сүйікті ісі арқылы көпшілікке танылып отыр, фудблогер болыпты. Дәл қазір, қымбатты көрермен қауым, дәл сол бейне үзікті кейіпкерімізді тамашалайық. Студия мейманына алғыс айтам. Көп-көп рахмет. Рахмет сізге.